Саламатсыздар ма? Физика пәнінің кезекті сабағын бастаймыз. Кезекті сабақтағы дәрісіміздің тақырыбы оптика, геометриялық оптика. Жалпы бұл сабақты бастамас бұрын алдымен дәріс жоспарымен таныса кетейік. Дәріс жоспарында қарастырылатын электромагниттік толқындардың қасиеттері, электромагниттік энергияның ағынның тығыздығы векторы, Ummov-Poynting векторы, фотометрия, геометриялық оптика заңдары. Жалпы бірінші біздің қарастыратынбыз, жалпы бұл физиканың бұл бөлімінде бірінші басталатынбыз де оптика бөлімі, геометриялық оптика, оның әрі қарай жалғасатын толқындық оптика. Жалпы оптика деген оптика бөлімі нені түсіндіреді? Оптика ол көзбен қабылдау жөніндегі ғылым, яғни көзбен көру. Яғни физиканың сәуле болмаса жарық шығару табиғатын, жарықтың таралуын және оның затпен әсерлесу құбылыстарын зерттейтін бөлім осы оптика бөлімі деп аталады. Жалпы бізде оптика бөлімінде жарықтың, жалпы оптика бөлімінде толқындық оптикада жарық сәуле туралы айтқан кезде жарық сәуле қандай түрде таралатынын қарастыра кетейік. Жалпы жарық сәуле дегеніміз ол электромагниттік толқын есебінен болатын сәуле болмаса жарық деп айта аламыз қарапайым тілде. Жалпы электромагниттік толқын деп электромагниттік өрістің кеңістікте таралу кезінде электр және магнит өрістер кернеуілігінің белгілі бір периодты заңдылық бойынша өзгеруін айтамыз. Яғни электрлік және магниттік өріс жолында соңғы жылдамдықпен айналу тербелісін айтады. Сипаттай кететін болсақ, жарық электромагниттік толқын болғандықтан оптика электромагниттік өріс жөніндегі электродинамиканың бір бөлігі болып табылады. Яғни оптикалық сәулелер толқын ұзындығы бойынша бір жағынан дереңдіктен, екінші жағынан радио сәуленің микротолқындық диапазонына дейін аралықта қамтып таралады. Оптика қалыптасқан дәстүр бойынша геометриялық, физикалық және физиологиялық оптика болып бөлінеді. Соның ішінде біздің қарастыратымыз геометриялық оптика жарықтың табиғатына назар аудармайды, тек оның таралуына, заңдарына сүйеніп, өзара тәуелсіз жарық сәулелерінің бір текті ортада сызықтар бойымен таралуын, яғни әр текті орталар шекарасындағы шағылу және сыну заңдылықтарын зерттеп береді. Жалпы бұл геометриялық оптика жарық шамаларын өлшейтін оптиканың фотометрия бөлімі іс жүзінде жарықтың табиғатын ескермейді. Ал жарықтың табиғатын оған байланысты болатын жалпы құбылыстарды бізде толқындық оптикада, яғни олар түсіндіреді бізде жаңағы қандай интерференция, дифракция, поляризация және дисперсия осы толқындық оптикаға байланысты табиғаттағы болып атқан геометриялық оптика түсіндірмейтін жарық табиғатын түсіндіретін бөлімдерді әрі қарай келесі толқындық оптика бөлімде жалғастыратын боламыз. Жалпы бізде электромагниттік толқынды айта кетсек, яғни ол толқын электр және магнит өрісінің толқынында соңғы жылдамдықпен айналатын тербеліс дедік. Яғни мында бізде электромагниттік толқын ұзындығы, мына жарық жылдамдығы, мына толқынның жиілігі болып қарастырылады. Ендігі кезекте айтатын болсақ, жалпы электромагниттік толқынның негізгі белгілері, яғни ол вакуумда жарық жылдамдығымен тарайды. Жарық жаңа айтып кетті, ол электромагниттік толқын. Біз Фарадейдің тәжірибелеріне сүйене отырып, Максвелл жалпы осы байланыстарды сипаттайтын электромагнит өрісінің теңдеулерін сипаттап қорытып берген болатын. Жалпы осыған сая келе жарық тарайтын ортаның қасиеттерін осы теңдеулердегі макроскопиялық тұрақтылар, яғни диэлектрик өтімділіктер мен магнит өтімділіктері сипаттап береді. Яғни ортаның сыну көрсеткіші осы тұрақтылар арқылы анықталып беріледі екен. Біз жаңа айтып кеттік, егер электромагнит толқын кезінде тербелістер бірдей фазада тербелетін болса, ең жақын екі нүктенің ара қашықтығын бізге өлшеп беретін электромагниттік толқын ұзындығы береді. Яғни ол лямбада S көбейтілгенде, яғни ол жарық жылдамдығы, ол жаңа толқын таралу кезіндегі периоды, сол сияқты жиілігі, яғни толқын периоды мен жиілігі өзара бір-біріне байланысты түрде болады. Осы түрге келеді. Жалпы вакуумдағы жарық жылдамдығының тарауы мына теңге бойынша қарастырылады. Жаңа айтып кеттік, бұл жалпы
тарайтын ортаның қасиеттеріне байланысты ол диэлектр өтілімдік, магниттік өтілімдік есемінен туындап сипаттап береді. Максвеллдің теориясына шығатын аса маңызды салдардың бірі ол электромагниттік толқын таралу жаңа айтып кеттік жылдамдығының шектілігі оның есептеулері бойынша электромагниттің таралу жылдамдығы осы теңдеу арқылы анықтаған кезде бізде жарық жылдамдығының шамасы 3 көбейтілген оның 8 дәрежесі шамасында беріледі. Яғни бұндағы ен сынның ортаның сын көрсеткісі болады. Жаңа ғана айтып кеттік электрлік өтімділік және магнит өтімділігінің шамалары тұрақты шама бұл электромагниттің өрістің іргелі қасиеті болып табылады. Жалпы электромагниттік толқынның теориялық есептеулері арқылы табылған вакуумдағы жылдамдығы тікелей өлшенген жарық жылдамдығына тең болуының маңыздылығы ерекше. Яғни жарық электромагниттік толқын болу шығу есебінен, яғни жарықтың таралу жылдамдығына қатысты байланысты болатынын білеміз. Ендігі кезекте біздің қарастыратынымыз электромагниттік толқынның кеңістікте таралу механизмі. Яғни бұл нені түсіндірді? Бұны түсіндіру үшін мына біздегі суретке қарай отырып айта кетейік. Яғни осы түрлендіруді жүзеге асыру кезінде кеңістіктің кез келген бір аймағында өрістің біреуін ұйытқуы яғни қажет болады. Бұнда қиынды электр өрісі және магнит өрісінің ұйытқуы нәтижесінде таралу процесі көрсетілген. Яғни осы суретте осы тепе-теңдік қалпында тербелетін немесе шеңбер бойымен қозғалатын электр заряды арқылы жүзеге асыруға болады. Кеңістіктің бір нүктесінде өте үлкен жиілікпен тербелетін электр зарядының айналасында модуль мен бағытта периодты түрде өзгеретін электр өрісінің кернеулігі вектор пайда болады. Нақ осы моментте, яғни кезекте модулі мен бағыты периодты түрде өзгеретін, яғни магнит өрісінің индукциясы да пайда болып туады екен осы есебінен. Бұл өрістің тербелістері жақын жатқан нүктелерде электромагниттік тербелістер көзі болып табылады да, және бір-біріне перпендикуляр электр өрісінің кернеулік векторы мен магнит өрісі индукциясы векторының тербелістері бір-біріне кесіп жетеді. Осының нәтижесінде электромагниттік өрістің барлық бағытында үш көбейтілген 18 дәрежесі метр секунд жылдамдықпен электромагниттік толқын түрінде табылады. Яғни бұл электромагниттік толқынның кеңістікте таралу механизміне қатысты болады. Біз дәрісіміздің бірінші осы бөлігінде жалпы біз қарастырдық. Оптика, геометриялық оптика, жалпы жарық және сәуле деген электромагниттік толқын болып табылатынын және бұның бәрі таралу кезінде Максвелл теориясына сүйене отырып қарастырылатынын көрдік. Келесі тақырыбымыздың келесін бөлігінде әрі қарай жалғастырамыз.